Сәлем оқушылар, бүгін бізде 47-ші сабақ санның квадраты, саябақтар және гүлбақтар дейді. Сабағымызды бастайық. 47-ші сабақ 3-ші сынып. Так, келесі біріншісі. Берілген сандардың қайсысы бірде екі көбейткіш түрінде жазуға болады және астында мынандай сандар беріліп тұр екен. Так, 36 бірде екі көбейткіш деп, мысалы 6 мен 6-ны, 5 пен 5-дің 4-ін 4-ні көбейтінсіз деп. Мына жерде 36-ны жазуға болады, иә? Одан кейін 36 мысалы 36 6 мен 6-ның көбейтіндісіне тең. 81-ді жазуға болады. 81 бізде 9 мен 9-ның көбейтіндісіне тең. 64-ті жазуға болады. 64 бізде 8 мен 8-дің көбейтіндісіне. 9-ды жазуға болады. 9 бізде 3 пен 3 бірдей сандар ғой. 4-ті жазуға болады. 4 бізде 2 мен 2-нікі. 16 бар, 49 бар, 25 бар. 16 бізде 4 пен 4-нікі, 49 бізде 7 мен 7-нікі және 25 бізде 5 пен 5-нікі. Келесі, бірде екі көбейткіштердің көбейтіндісін көбейткіштің квадратына ауыстыруға болады. Яғни біз мына жерде 4 көбейту 4 деп екі рет жазып жүрмей-ақ, төбесіне 2 қоюға болады. 4 көбейту 4 16 болады. Демек 4-тің квадраты 16-ға тең деген сөз. Мына жерде 3-ті 3-ке көбейтсек, 3-тің 2 дәрежесі деген сөз, бұл бізде квадраты деп атаймыз. Ол 9-ға тең. Мына жерде 6 2 рет жазылғандықтан төбесіне 2 қоямыз, 36-ға тең. 8 2 рет жазылған 64-ке тең. 9 2 рет жазылған 81-ге тең. 7 2 рет жазылған 49-ға тең. 5 2 дәрежесі 25, 2-ның квадраты бізде 4-ке тең. Келесі тапсырма. Сандардың квадраты нешеге тең екенін жаз. Жұп сандарды квадрат өсу ретімен қарай жаз дейді. Міне 1 мен 1-дің квадраты 1-ге тең. 2 мен 2-нікі 4-ке тең. 3 пен 3-нікі 9-ға тең. Так, мына жерде біріншісі тапсырма бізде жұп сандардың квадратын өсу ретімен жаз дейді. Қараңдар, 2-ның квадраты бізде 4 болады. Келесі 4-тің квадраты 16. Қараңдар, міне өсу ретімен жазып жатырмын. Бірінші 4-ті, одан кейін 16-ны жазып жатырмын. Келесі 6-ның квадраты бізде 36, 8-дің квадраты 64 және 10-ның квадраты бізде тең болады 100-ге. Келесі 5-ші тапсырма тақсандардың квадратын кему ретімен жаз дейді. Тақсандардың квадраты болғанда, мысалы, кему ретімен жазсақ, бірінші 9-дің квадратынан бастайық, бұл бізде 81, одан кейін 7-ның квадраты 49, одан кейін 5-дің квадраты 25, 3-дің квадраты 9 және 1-дің квадраты 1. Келесі тапсырма. Сандардың квадратын бірде екі көбейткіштің көбейтіндісіне ауыстырып оларды есепте. Так, келесі тапсырма, 4-ші тапсырма. Сандардың квадратын бірде екі көбейткіштің көбейтіндісіне ауыстырып оларды есепте дейді. Так, астынан бастайық. 4-тің квадраты қоссам 8-дің квадраты азайту 10 дейді. Біз бұны былай жазамыз. 4 көбейту 4, қосу 8 көбейту 8, азайту 10. Мына 4-ке 4-ті көбейтсем бізде 16, қосу 64, азайту 10. Сонда 80 азайту 10 тең болады 70-ке. Келесі 10 квадраты қосам 9-дің квадраты қосамын 220. Бұл бізде 10 көбейту 10, қосу 9 көбейту 9, қосам 220. 100, я? Қосам 81, қосам 220. 181-ге 220-ны қоссам тең болады 401. Келесі 5-шісі. 6-ның квадраты қосам 8-дің квадраты 136. Тең 6 көбейту 6, қосу 8 көбейту 8, қосу 136. Тең болады 60. Так, мына жері қате. Мына жерде 36, қосу 64, қосу 136. Сонда бізде жауабы тең болады. Так, дұрыс қой, 6-ның квадраты дегеніміз. Мен сразу әйге өтіп кетпін. Так, жаладын шығара берейік. 64 қосу 36, мына жерде 136 бізде 190, 200 болады, 236. Енді мынаны шығарайын. 7-ның квадраты қосам 9-дің квадраты 3-дің квадраты. Тең болады 7 көбейту 7, қосам 9 көбейту 9, қосам 3 көбейту 3. Бізде тең болады жауабы 49, қосу 81, қосу 9, бұл тең 139. Келесі 1 көбейту 10-ның квадраты, қосам 7-ның квадраты. Тең болады 10 көбейту 10, қосу 7 көбейту 7. 100 көбейту 49. Тең болады 149. Келесі 9-дің квадраты.
азайтам 3-тің квадраты қосам 7-нің квадраты тең 9 көбейту 9 азайту 3 көбейту 3 қосу 7 көбейту 7 81 азайту 9 қосу 49 тең болады бізде. Так, 3-тің квадраты 9 ғой, дұрыс қой. Так, 40 121 шығады. Келесі 2-нің квадраты, азайту қосу 1000 азайту 9-дың квадраты 2 көбейту 2 қосу 1000 азайту 9 көбейту 9 тең болады 4 көбейту 4 қосу 1000 азайту 81. Бұл тең болады 4 қосу 919. Сайма тең болады 923. Так, келесі әсінің біріншісі мына жерде шығардым. Екіншісі 3-тің квадраты қосам 6-нің квадраты. Мына жерде азайту 4-тің квадраты. 3 көбейту 3 қосам 6 көбейту 6 азайту 4 көбейту 4. Сонда бізде 9 қосамын 36 көбейту 16. Сонда 29 шығады. Келесі 5-тің квадраты қосам 10-нің квадраты қосу 2. 5 көбейту 5 қосу 10 көбейту 10 қосу 2. 127 шығады. Келесі 10-нің квадраты азайтам 2-нің квадраты 3-тің квадраты. 10 көбейту 10 азайту 2 көбейту 2 қосу 3 көбейту 3 тең болады 100 азайту 4-ке 9-ды қоссам 13 87 ма? Сондай шығады. Келесі 10 көбейту 3 квадраты 1-дің квадраты 10 көбейту 3 көбейту 3 азайту 1 көбейту 1 тең болады 10 көбейту 8. Бұл бізде 80-ге тең ба? Келесі 9-дың квадраты қосамын 7-нің квадраты азайтам 15. Так, 9 көбейту 9 қосам 7 көбейту 7 азайту 15. 81 қосу 49 азайту 15. Так, 81-ге қосам мына екеуін азайтсам 34 па? Сонда бізде тең болады 115. Хорошо. Келесі тапсырма бізде Ильяс өрнектің мәнін амалдары бойынша есептеді және оның қандай өрнектің мәні екенін тап. 30 көбейту 5 бізде 150 шықты және сол 150-ге 36-ны қосты. Сонда бізде 36 қосу 30 көбейту 5. Мынадан бізде 150 шығады және оған 36-ны қосам. Сонда бізде жауап шығады 186. Келесі 459-ға 12-ні қосты және де шыққан саннан 47-ні азайтты. Так, 459-ға 12-ні қосып, шыққан саннан 47 азайтамыз. Бұдан бізден 471 шығады. Одан 47 азайтатын болсақ, 424 шығады. Келесі 6-ға 3-ті қосам 9 болады. 9-ды 4-ге өйтем де, шыққан саннан 6-ны азайтам. 9 4-тің 36, 36 6-ны азайтсам 30 болады. Так, қысқадан нұсқа сабағымызға лайк басып кетіңіздер және тағы да сабақ түсіретін боламын. Тіркеліп кетіңіздер.